Облыс орталығының ташыл төселмеген көшелерінде өмір сүретін тұрғындардың базына секілді ет комбинатының Луговой мен Видяш көшелерінің тұрғындары жолмен жарықтың жоқтығын айтып налыйды. Осы көшеде 40 жылдан бері өмір сүріп жатқан тұрғындар тақтайдай жол, кеңес үкіметінен бері жоқ екендігін айтады. Бұл олқылық тәуелсіздік алғаннан кейін де түзелмепті. Тұрғындар көктем мен күзде тізеден келетін балшық пен суды кешіп өмір сүруден шаршағандықтарын айтады. Осы жерде 40 жыл тұрған кісілер де бар. Кеңес үкіметінен бері тұрып отырған. Жол деген осылай, жаз болса шаң, күзде, көктемде балшық. Жаяу жүрмек түгіл, тіпті машинамен де батып атамыз осы жерде. Жолымыз істеп берсекен дейміз, сосын жарық жоқ. Түнде жүру қорқынышты. Балдар сабақтан жай шығады. Келгенше қорқып отырамыз. Балшық пен суды кешіп сабаққа баратын оқушылар мектепке барып келудің өзі мұң екенін жеткізді. Олар мектепке жету үшін ұзын қонш, резеңке етік кию қажет. Танымен біздер сабаққа барамыз, мен жерден аяғымызға шыны керек. Аяғымызға мынандай резиновый етік киіп бармасақ, әйтпесе бара алмаймыз мына жақтан. Потому что біздер мектепте, мен өзім мектепте оқитын болғандықтан, маған өзіме балдарының қастарында күлкілі. Мысалы, қасында жүрген класстастарым бәрі аяқтарына су жаңа кетік киіп барса, мен жүремін аяқта балшық-балшық боп. Мені атанам таптаза алып киіндіріп жібереді. Мектепке барғанша біздер балшық-балшық шашылып солай барамыз. Тұрғындар көшенің жарықтандыруына да шағымданып отыр. Ата-аналар қараңғы түскен кезде балаларымыз үшін алаңдаймыз дейді. Ет комбинаты ауданының тұрғындарының базынасының қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы, автомобиль жолдары және жолаушылар көлігінің мамандарына жолдаған едік. Мамандар қос көшеге тас жол салу жұмыстары 2020-2021 жылдары жоспарланбағанын кесіп айтты. Ең әуелі тас жол төсеу үшін жобалық сметалық құжат дайындалу қажет. Ет комбинат ауданындағы Видяшева Луговой көшесі биылғы жоспарда жоқ. Және де оған жобалық сметалық құжаттамада дайын емес. Сондықтан енді бірінші кезекте қаражат бөлінген жағдайда бірінші жобалық сметалық құжаттама дайындап, содан кейін барып жаңағы құжаттама дайын болғасын, жаңағы экспертиздің өтеді, экспертиздің кейін барып, уже біз бюджеттен ақша сұраймыз сол екі жобаны, мысалға іске асыру үшін. Сондықтан қаз осы ағымдағы жылы жоспарда жоқ. Жарық мәселесіне келсек, жауаптылар ескі шамдарды бұрын жарық болмаған көшелерге орнататын мәлімдеді. Қос көшеге 30 шақты жарық бағанасы қойылады деп көзделуде. Сал мамандары әкімдік жоспарын енгізуде ет комбинат аудандарын ұмыт қалдырмау үшін тұрғындар қол жинап атқарушы биліктің атына хат жолдап проблемалар туралы еске салу керектігін жасырмады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.